Өткен ауыл шаруашылығы маусымы қазақстандық шаруалар үшін сәтті басталды. Бірақ күзге таман еліміздің негізгі астық өсіруші өңірлерінде тоқтаусы жаңбыр жауды. Салдардан алқаптардағы түсім азайды. Дәл осы қауырт кезеңде республикадағы елеваторлар дамылсы жұмыс істеді. Год был очень влажным. Вы сами знаете, да? У нас с сентября начались проливные дожди. Жыл өте жаңбырлы болды. Қыркүйек айында шаруалар бізге ылғалдылығы 21 мен 25% аралығындағы астыға келді. Маңдай термен өсірілген өнімнің сапасын жоғалтпас үшін кептіру жұмыстарын жүргіздік. Ал бұл әжеп тәуір шығынды талап ететін жұмыс. Осы орайда тарихқа үңілуді жөн санап отырмыз. 2011 жыл. Осы жылдың күзінде Қазақстанда көл көсір астық жиналды. Жеремген отандық диқандар рекордтық 27 миллион тонна алтындан бастырды. Сол кезде өнімнің бір бөлігі елеваторларға сыймай ашық аспан астында жатты. Яғни күн сәулесіне, суға, желге тиді. Бұдан соң елімізде жаппай қоймалар тұрғызыла бастады. Қазір республикамыз 9 жыл бұрын қамбаға құйылғандай астықты оп-оңай сақтай алады. Оған мына статистика дәлел. Қазақстан 27 миллион тоннадан аса ауыл шаруашылығы дақылдарын сақтай алады. Бүгінде еліміздегі лицензияланған 190 астық қабылдау орны 12,5 миллион тонна өнімді сақтауға қауқарлы. Ал қалған алтындәнді жеке меншік кәсіпорындар мен іскер жандар өздерінің қоймаларында қаз қалпында ұстайды. Елімізде ауыл шаруашылығы дақылдары негізінен элеваторлар мен қоймаларда сақталады. Өнімдердің күтіміне аса мән берген жөн. Себебі астық дұрыс сақталмаса алтын дәннің 10%-ға дейінгі бөлігін жоғалтып алуға болады. В такой обычный склад заложить культуру масличную либо зерновую надо с кондиционной влажностью. Қарапайым қоймаларға арнайы нормаға келтірілген астықты кіргізу керек. Мысалы, дәнді дақылдардың ылғалдылық көрсеткіші 14%-ді құрауы тиіс. Ал майлы өнім 6,5-8% аралығында болғаны жөн. Әйтпесе алтындан бөлініп кетуі мүмкін. Қазіргі күні диқандардың біразында қуаттылығы төмен астық кептіргіштер бар. Мұндай қондырғылар ылғалды жылдары өнімді тиісті деңгейде құрғатпайды. Яғни элеваторлардың техникалық мүмкіндіктерімен бәсекеге түсе алмайды. Бірақ соның өзінде кәсіпкерлер дақылдарды тексеріп, қолдан келгенше дегдітіп, қоймаларға тапсырғанда жөн санайды. Бұл дұрыс. Хотелось бы, чтобы астықтың қырманда қаралып, тексеріліп, арнайы нормаға келтіріліп, элеваторларға тапсырылғанын қалаймыз. Өйткені өнім бізге әкелінгенде сапасы мен күтіміне қарай партияларға бөлінеді. Әр партияның бағасы әр түрлі. Мұны айта кеткен жөн. Элеваторлар екі түрге бөлінеді. Олардың астық сақтайтын орындары металдан немесе темір бетоннан болады. Осысымен бір-біріне ұқсамайды. Металдан салынған қойманы астықты қабылдап, қайтадан тиейтін орын деп айтсақ болады. Біздің жақтың ауа райы құбылмалы. Сондықтан элеваторды темір бетоннан тұрғызған дұрыс. Мұндай нысандарда өнім кем дегенде 5 жыл сапасын жоғалтпай сақталады. Алтын дәнді метал құрылымда сақтаған кезде үнемі араластырып отыру керек. Әйтпесе дақылдардың сапасына зиян келуі мүмкін екен. Элеваторлар астықты қабылдаған кезде кластарға бөліп, бөлек-бөлек сақтай. Ал кейбір мекемелер шаруаларға жеке орын ұсынады. Ол жерде тек жалғыз диқанның өнімі сақталады. В этом году как бы зерно не перемешан по классам. Биыл астықты араластырмадық. Шаруалардың өнімдерін жеке-жеке сақтауға алдық. Қазір элеватор толық қуатта жұмыс істеп тұрған жоқ. Сондықтан әр диқанға бөлек қойма ұсыналамыз. Преимущество нашего элеватора в том, что мы можем каждому товаропроизводителю дать отдельное хранилище. Біздің элеватор әр тауар өндірушіге жеке қойма береді. Оның үстіне фермер сақтау мерзімі кезінде келіп, астықты бақылайды алады. Яғни зертханашымен арнайы барып, қарап, ылғалдылық көрсеткішін тексере алады. Осы маусымда элеваторлардың қызмет көрсету құны өзгеріссіз қалды. Бір тонна астықты қабылдау 250 теңгенің маңында. Кептіру болса 500, бір ай сақтау 300, тиеу 1,5 теңге тұрады. Ал тазалау 50 теңгені құрайды.
Астық элеваторлардан бөлек ұзындығы бірнеше метрді құрайтын полимерлік қаптарда да сақталады. Мұндай дүниеде өнім 18 айға дейін бөлінбей. Өкінішке қарай, бүгінде жаңашылды Қазақстанда аса танымал емес. Астықты үйінді түрінде емес, қаптарда сақтаған дұрыс. Полимерлік қаптарда сақталған дақылдардың сапасы әлдеқайда жақсы болады. Бұған біз көз жеткіздік. Мұндай қаптар кәсіпкерлерге ұнайды, бірақ олардың құны жоғары. Сондықтан да еліміздің агроөнеркәсіптік кешен өкілдері жаңашылдықтарды жаппай қолдан алмай отыр. Дороже стоит, чем просто. Қолданыстағы қаптар қарапайым қойма тұрғызып, оны жабдықтаудан да қымбатқа түседі. Оның үстіне қойма ұзақ уақыт қызмет етеді. Онда астықты араластыруға, тиеуге, түсіруге болады. Ал қапқа өнім салынса, қайта-қайта ашпау қажет. Бір рет ашылса, барлығын тапсыру керек деп ойлаймын. Герметикалық қаптар ылғалды да, күн сәулесінде өткізбейді, от тегінде жібермейді. Осының арқасында жәндіктер таралып, аурулар белең алмайды. Бастырылған астықты дәстүрлі сақтауға қайтып оралайық. Қазір еліміздегі элеваторлар өндірісті жаңғыртып жатыр. Нақтырақ айтар болсақ, мекемелер іске қажет түрлі қондырғыларды сатып алуда. Заманауи жабдықтар жұмысты жеңілдетеді, әрі тез атқарады. Мұның нәтижесінде уақыт үнемделеді. Есть много предложений. Қазір нарықта біздің ісімізге аса қажет түрлі жабдықтар бар. Мысалы, желдеткіштер сатылады. Заманауи қондырғыларды бір жерге орнатып, кейін сақтауға әкелінген астықты салып, желдетуге болады. Процесс кезінде өнімнің ылғалдылық көрсеткішін, температурасын қашықтықтан бақылауға да мүмкіндік бар. Тағы қолданыста жылжымалы желдеткіштер де бар. Мұндай құрылғыларды үйіліп тұрған астықтың кез келген жеріне кіргізіп, алтын дәнді кептіруге болады. Өте ыңғайлы. Мұндай пайдалы дүниелер ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне әр уақытта да қажет болады. Бірақ олардың да құны жоғары. Сондықтан кәсіпкерлердің көпшілігі қондырғыларды сатып алуға асығар емес. Алайда кейбір элеватор басшылары жаңа жабдықтарды әкеліп орнатуға әзірміз дейді. Лабораторное оборудование уже ушло. Қазір түрлі зертханалық қондырғылар бар. Біз экспресс талдағыш сатып алғымыз келеді. Ол қас қағым уақыт ішінде астықтың ылғалдылығын, дән маңызын, ластану көрсеткішін, натурасын анықтап береді. Тілге тиек болған бұл экспресс талдағыш агроөнеркәсіп кешені өкілдерінің баршасына тиімді. Ол 2 сағат атқарылатын шаруаны небәрі бірнеше минуттың ішінде тындырады. Тағы салада сынамалғыш атты жабдық та бар. Оның да тиімді тұстары жетерлік. Подъезжает грузовик. Элеваторға ауыр жүк көлігі келді делік. Сынамалғыш ондағы астықты бірнеше жерден әр түрлі әдіс арқылы алады. Және өнімді бірден экспресс талдағышқа жібереді. Ол өз кезегінде талдау жасап, қорытынды шығарады. Дақылды түрлі әдіс арқылы бірнеше жерден алған дұрыс. Өйткені кейбір кәсіпкерлер үстіңгі жағына сапасы жақсы, ал астына нашар астық салып қоюы мүмкін. Мұндай сынамалғыш қондырғы 11 миллион тұрады, ал экспресс талдағыштың бағасы 8 миллион теңге. Қазір элеватор басшылары заманауи қондырғылардан бөлек нысандарға өзгеріс енгізу жайында ойлауы қажет. Бүгінде қоймаларда жаңа ауыр жүк көліктеріне арналған автокөтергіштер болуы тиіс. Автоподъемники надо. Қайта құру жұмыстарын жүргізгеніміз жөн. Элеваторға жаңадан автокөтергіштер қою қажет. Өйткені біздегі автокөтергіштер тозды, әрі олар аса ұзын емес, заманауи КАМАЗ-дарға шақталмаған. Элеватор қаншалықты көп астық қабылдаса, соншалықты мол табыс табады. Еліміздегі қоймаларға бір маусымда кем дегенде 20 мың тонна өнім жеткізілуі қажет. Әйтпесе жағдай қиындап, мекеме шығынға ұшырауы мүмкін. Это такой бизнес, во-первых, капиталоемкий. Біздің бизнес көп капиталды талап етеді, әрі кәсіптің тәуекелділігі жоғары. Мол табыс табу үшін астық бітік шығуы қажет, ал түсім нашар болса, кіріс те төмен болады. Нәтижесінде істі өркендетуге бөлген қаржы толық көлемде қайтарылмауы мүмкін. Соңғы ресми мәліметтерге сүйенсек, қазіргі күні елімізде 13 миллион тоннадан аса дәнді және дәнді бұршақты дақыл бар. Оның 9,9 миллионға жуығы бидай, ал 2,2 миллионы арпа. Ал енді бағдарламаны қорытындылайық. Қазіргі уақытта заманауи технологиялардың берері мол. Оларды кез келген мекеме сатып алып, өндірісті өркендете, істі жеңілдете алады. Әрі тың қондырғылар астықты сапалы сақтауға да үлес қосады. Сондықтан жаңашылдықтарға ұмтылғанымыз жөн.